күл үйіндісінің құрылысы бойынша көпшілік тыңдалым өтті билік өкілдері мен энерго компания өкілдері қатысқан бұл жиын жанжалсыз өтпеді үшінші жылу электр орталығы үшін салынғалы отырған 400 гектарлық күлтегі орнының құрылысы қызу талқы тақырыбы болды экологтар жобалық құжаттамада

адамдардың онда кіруіне жол бергісі келмеді алайда артынша кездесу тұрғындармен бірге өтті сіздің үшінші жылу электр орталығындағы ескі күл үйіндіңіз қазір шаң тозаңдарды таратып түтіндетуде бізде департаментке сұрақ бар олар тексеру жүргізіп онда қалпына келтіру жұмыстарының жүргізіліп жатқанын айтты ал біз болсақ жеті сегіз ай бойы шаң тозаңмен тыныстауға мәжбүрміз терезені ашу мүмкін емес біздің ауданға әкімнің өзі де келді біз оған бәрін көрсеттік біз үйлерімізден үш шақырым жерде оның ескісінің бар екенін ол бізді улап жатқанын білмедік біз мүлдем басқа кәсіпорын туралы ойладық бұрынғы куряновка кентінің тұрғындары күл үйіндісіне жақын жерде тұрудың қандай болатынын жақсы біледі адамдар бұл күл үйіндісі үш жарым шақырым жер аралығында орналасқанына қарамастан жаз бойы аумаққа таралған күл шаң тозаңымен демалған кезде дабыл қағуға мәжбүр болды бұл, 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 бұл моменты... шаңды басу жүйелері іс жүзінде дұрыс жұмыс істемеген сәттер болды жартылай шаңдануға жол берілу жобамен қарастырылған бірақ бұл әдейі жасалмаған іс әрекет екенін айтқым келеді енді тұрғын үйлерден жарты шақырымнан аз қашықтықта мал жайлатын жерде көл үйіндісін төгер құрылыс нысанын сала бастаған алдымен адамдарға бұл аумақта газ құбыры одан кейін су құбыры салынатыны айтылған жақында басталған құрылыстың қандай болатыны белгілі болды сәйкесінше ол тұрғындардың наразылығын туындатты енді полигоннан тараған шаңнан тек олар ғана емес сондай ақ майқұдық пен пришахтинск тұрғындары да зардап шегетін болады құрылыс алдында тыңдаулар болды бірақ облыстық экомузей экологтарының айтуынша олар ресми сипатта өткі және тұрғындар ол жерге шақырылған жоқ мен бұл жобаны қарастырдым менің 15 бес жылдан астам экологиялық жобалау бойынша тәжірибем бар мен сондай ақ жобалық құжаттаманы әзірлеймін осы тұрғыдан біз көл үйіндісінің құрылысы бойынша жобаны қарастырып 18 дана ескерту дайындадық мен олардың бәрін оқымаймын бірақ мен ең негізгілерін айтып кетемін адалдық алаңы экология әлемі және антикор кәсіпорындарымен бірлесіп департаменттен жобалаушылар мен меншік иелерінің қабылдаған барлық іс қимылдарының заңдылығын анықтау үшін ресми тексеру ашуды сұрайды мұндағы басты бұзылған ереже халықтың ақпаратқа қол жеткізуін бұзу арқылы шешімдер қабылдау энерго компания өкілінің айтуынша кез келген станция күл үйінділерінсіз жұмыс істей алмайды дмитрий калмыков болса бұл сөздерге қарсы күл үйінділері жоқ шетелдегі энергия станцияларын мысалға келтіреді компания үшін қала ішінде құрылыс салу оның сыртындағы құрылыстан гөрі арзан дейді экологтар нәтижесінде олар барлық жағдайлар анықталғанға дейін және тексеру жалғасқанша күл үйіндісінің құрылысын тоқтата тұру керек деген шешімге келді арман қазбекұлы ирина Нинашева, наталья Заяц, 5 бесінші арна